Қызылорда аумағында орын алған тікұшақ апатында қаза болғанның бірі павлодарлық Роман Костыгов еді. Әскери майор, Ертіс ауданының тумасы. Арнайы бортпен келген марқұмның денесі өз елінде жер қойнына тапсырылды. Экипаж командирі 612-ші Ақтау авиабазасының әскери авиаэскадрилья командирінің орынбасары майор Роман Костыговтың денесі Павлодарға арнайы бортпен жеткізілді. Бортта Қазақстан Республикасы қарулы күштері әуе қорғанысы күштерінің бас қолбасшысы авиация генерал-майоры Нұрлан Кәрбенов сондай-ақ бірге жұмыс істеген ұшқыштар алып келді. Марқұмды әуежайда қалалық әскери гарнизонның қызметшілері мен жары және туыс-туғандары қарсы алды. Жерлеу рәсімі Роман Костыговтың туған жері Ертіс ауданында өтті. Марқұммен бір сыныпта оқыған досы Александр Немцев Романның 8-ші сыныптан бастап ұшқыш болуды армандағанын айтады. Роман Костыговпен қоштасуға Ақтау, Талдықорған, Ақтөбе және басқа да қалалардан достары келді. Я думаю, что я лучше его знаю. Они оказывается, его по-другому знают. Но все равно мы приходим к точке одной зрения. Он один был человек достойный, чисто всех объединял, оказывается, и там, и здесь. И вот всех, как вот вчера вот буквально, когда вы его привезли, как ему мама сказала, ты, Рома, говорит, всех собрал, всех. Кого и хотел, и не хотел, но он всех любил. Алексей Келе Романмен бірге Ақтөбе жоғары әскери авиациялық училищесінде оқып, бірге қызмет етті. Енді Романның бұл дүниеде жоқ екеніне әлі де сене алар емес. Он был очень хороший человек, всегда на позитиве, всегда помогал всем. Все прекрасно, вот видите, сколько людей собралось, это минимум, кто все знают, все, блин, скорбят. Был очень мастер своего дела, очень любил летать, всегда совершенствовал свои летные навыки, обучал молодой летный состав. Қаза тапқан ұшқыш Роман Костыговтың туған туыстары мен жақындарына Павлодар облысының әкімі Болат Бақауов та көңіл айтты. Сегодня вместе с вами скорбят и испытывают горечь утраты все жители Павлодарской области. Мы хорошо понимаем, как семья очень важна в жизни каждого человека. И вот это очень тяжело осознавать, что больше нет рядом таких близких и любимых людей, с кем прожил счастливую жизнь, делил все радости и ненастья, которые просто дарили тепло и подставляли свое надежное плечо помощи. Мы прощаемся и провожаем последний путь нашего земляка, настоящего героя. Говорите, что его...